армысыздар, құрметті көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы. Жетісулық өнер және спорт саңлақтары елбасының тез сауығып кетуін тілейді. Нұрсұлтан Әбішұлының ауырғанын естігенде Қазақстан Республикасының халық артисі Алмахан Кенжебекова қатты алаңдапты. Алайда тұңғыш президенттің өр рух күш-жігерін ескеріп, тұлғаның аз күнде күнделікті қызметіне оралатынына сенеді. Сіздің халқыңыз денсаулығыңызды тілейді. Сіз ол қиындықты жеңеді деп есептейміз. Сізде ондай жігер, күш, қайрат бар. Сіз бұдан да қиын дүниені жеңгенсіз. Бәрінен бүткіл өткілден өткенсіз. Сондықтан сізге Алла Тағала тағы да оң көзімен қарап, Алла Тағала үлкен жақсылығын тағы да мемлекетіңіздің, халқыңыздың үлкен қуаныштарын көруге жазсын. Деніңізге саулық тілейміз. Біз сіздің алдымызда жарқырап, халқыңызбен бірге қатар жүгеніңізге тілеулеспіз. Тұңғыш президентіміз елбасында бұл ауру айналып өтпеді. Мен бұл кісілердің барлығының денсаулығы тезірек сауығып кетуін тілеймін. Және денсаулығы жақсы болып, заманымыз тыныш болып, әлі де талай қонатын, шаттанатын күндерімізге бәріміз бірге жетейік. Елбасымыздың елімізге сіңірген еңбегі өте көп. Оның ішінде спорт саласына қаншама тер төгіп, қаншама спорт кешендердің бой көтеруіне, спортымыздың дамуына, біздің спортшыларымыздың үлкен жетістікке қол жеткізуіне өз үлесін еңбегін сіңірген президентіміз. Сондықтан да ол кісілердің денсаулығы жақсы болып кетуін тілеймін. Карантиндік шектеу шаралары Алматы облысында күшейтіледі. Ертеңнен бастап Алматы маңындағы туристік нысандар орналасқан аудандарда мобильдік посттар қойылады. Демалыс нысандарының қызметі уақытша тоқтайды, ал Қапшағай жағалауында тынығуға тыйым салынады. Автобустардың да жұмысына қатаң санитарлық талап қойылып отыр. 20 маусымнан бастап Талдықорғанда бетпердесіз жүрген тұрғындар қоғамдық көліктерге кіре алмайды. Адам саны шектеулі тасымалға ғана рұқсат етілген. Аталған тәртіптерді қоғамдық көліктерге кезекшілікке қойылған сес мамандары қадағалайды. Сондай халыққа қызмет көрсету орталығы толығымен онлайн жүйеге көшті. Бұрынғы форматта азаматтарды қабылдау жүргізілмейді. Адам көп шоғырланатын той-томалақ, басқа да жиындар өткізуге шектеу қойылды. Той жасау және де ас жасау бәрі тыйым салынады. Өйткені және де қоғамдық тамақтану орындарында тек қана тамақтанып қана аз уақытта болып қана кетуге болады. Ал енді той жасап, мынандай ұйымдастыру шараларын жасауға болмайды. Эпитахуал күн сайын, сағат сайын, жұма сайын өзгеріп отырады. Сондықтан біз мына қандай жерлердегі риск бар, қай жерде жұғу қаупі көп деген жерлерді біз шектеу қоямыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде әлемде 8 миллион 600 мыңдан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 457 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4,5 миллионнан аса адам науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Неміс ғалымдары COVID-19 жиі жұғатын қан тобын анықтады. Айтуларынша, екінші қан тобындағы адамдар өзге топтағылармен салыстырғанда коронавирусты жиі жұқтырады. Германияның Киль университеті тәжірибе барысында вирусты жұқтырған 2000-ға жуық науқастың ДНК молекулаларын тексерген, салыстырған. Белгілі болғаны, екінші қан тобындағы адамдар арасында аталған індетті жұқтыру көрсеткіші 45%-ді құрапты. Өзбекстан коронавирус жұқтырған шетелдік туристерге 5000 доллар төлейді. Бұл сауықтыру өтемақысы, яғни қаражат науқасты емдеуге жұмсалады. Сондай-ақ атаулы көмек тур орталықтар арқылы келген азаматтарға ғана беріледі. Қазір өзбек үкіметі шетелдік туристерді көптеп тарту үшін осындай біраз жеңілдіктер жасап отыр. Ресейдің Ленинград облысы аумағындағы Фин бұғазында дельфиндер қайта пайда болды. Су жануарларын алдымен балалар көрген, кейіннен ересектер де бұл құбылысқа куә болыпты. Айта кетейік, 1935 жылдың маусымында бұғаз маңындағы Репина ауылында ақбас дельфиннің өлексесі табылыпты. Содан бері бұл аймақтан дельфиндерді ешкім көрмеген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Талдықорғанда санитарлық талаптарды сақтамаған кәсіпкерлердің жұмысы тоқтатылады. Ол үшін арнай мониторинг топ құрылған. Олар күнделікті кәсіпорындардағы эпидемиологиялық нормалардың сақталуын қадағалайды. Егер саудагерлер санитарлық режимді сақтамаса, жұмыс орны 2-3 күнге жабылады. Болмаса, істері 3 айға іркіледі. Маска қалтада тұншық бөтеміз, 80-ге келіп аузыңды тұмылдырықта қойса, қалай өмір сүресің? Қарапайым қалық коронавирустың барына сенбейді, сондықтан маска тақпайды. Қазіргіде аптап ыстықта бет аузымызды тұмшалап жүргіміз келмейді, демалу мүмкін емес дейді. Бірақ дем жетіспейді деп, бетпердесіз жүруге де тағы болмайды. Өйткені қазір тәж вирусын жұқтырғандар көбейіп келеді. Қорғаныш құралын тым болмаса, адам көп шоғырланатын қоғамдық көліктер мен базарларда кию абзал. Шағардың бас санитар дәрігері бастаған арнай мониторинг топ күнделікті сауда саттық пен адам көп жиналатын жерлерді тексеріп тұрады. Бұл жолғы рейтте студент сауда орталығында ол қылықтар анықталды. Администрация бар ма біреулер? Ну вот смотри, хорош. Продукт питания тұрғына жерде. Это чисто продовольственный, ой, промышленный. Ну вот, пожалуйста, вот сатып жатыр. Рұқсатсыз. Уже даже қара чебуректер уже нелер уже. Тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздің бақылау басқарма өкілдері бастаған топ сауда орталықтар, базарлар мен салондар тексерді. Рейд барысында қызмет көрсетушілер санитарлық талапты сақтамаған. Бетпердесіз қорғаныш қорғап құралдары жоқ. Сондай-ақ кейбір сауда орындарда кіру мен шығу кезінде қолды залалсыздандыратын санитайзерлер қойылмаған. Ал сатушылар мен әкімшілерінің айтуынша сатып алушылар санитайзерлерді пайдалану, арақашықты сақтау мен бетперделерді тағы жүруге салғырт қарайды. Мен, например, кірдім сізге, да? Сұрап отырмын, қай жерде қол, неден антисептингіз қайда? Требесі удобны болады ғой, не түге беріп? Кішене, а? Қазір срочно порядке қоя беріңіз, мына жерге қой салыңыз, жарай ма? Хорошо. Қой, потом жазыңыз, антисептик для рук. Егер саудагерлер санитарлық режимді сақтамаса, жұмыс орны 2-3 күнге жабылады. Бұл талаптар орындалмаған жағдайда ары қарай күшейтілген шара қолданамыз дейді арнай мониторинг топ. Так, мына отделдер қазір администрацияны шақырдық. Администрация олар өздері жабады. 1-2 күнге жабады. Вот нарушение все выявляется, бәрін шығып жатыр ғой. Все, 2-3 дня будут они закрыты. Вот осылай система бізде. Это уже наказание у них внутреннее болсын. Теперь дополнительно, если еще тағы да не нарушение шықса, арғай уже шара қолданамыз, уже 462 мың бабы бойынша штраф болады. Не надо, давайте, мы оденем. 100 МРП штрафта да будете платить. Топ өкілдері тамақтан орындары мен қоғамдық көліктерге де тексеру жүргізді. Автобус жүргізушілерінде бетперде жоқ. Жолаушылар арасында арақашықтық сақталмаған. Рейд нәтижесі бойынша 90-нан астам жеке кәсіпкерлер тексердік, сауда үйлер бар. Содан кейін дүкендер бар, шаштараздар бар, автобекеттер бар. Көбісінде кемшіліктер анықталған. Рейдтің қорытындысы бойынша 40-тан астам хаттама толтырылады. Содан кейін нәтижесі бойынша, содан кейін сотқа құжаттарды жібереміз. Сот уже шешім шығарады содан кейін. Иә, бұл бірінші рет ескерту. Ертеңнен бастап талапқа көнбесеңіз, қалтаңыздан қағыласыз. Салынатын айыппұл көлемі де аз емес. Кемі 100 айлық есептік көрсеткіш. Болмаса, ісіңіз 3 айға іркіледі. Елана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Әзірге ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен 20:30-да қайта қауышамын.